Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бүгін Алекс. Бүгін біз осындай өзіміздің клавиатура деген ойынымызды ойнайтын боламыз. Бүгін біз осы жақта, біздің мақсатымыз мына жақта біздің новый зат ашу керек болып тұр. Мына жақта 25 миллион емес, біз резко мына жақта бізде 800 миллионды ашу керек, достар. Қазір сіздер осы арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырсаңыздар, от душинан деп тілім келмей қалады, короче. Ал біз сразу көп уақытты созбай баса берейік. Алдында ивентте почти 1,5 сағат ивент болды да, достар. Новыйдан жер ашылды бізде мына жақта. Міне, админ біресе деп жазып жатыр, походу. Мына жақта, міне, осындай новый жер ашылды. Біз ол жаққа қазір сәлден соң баратын боламыз, короче, достар. Мына жақта біз қазір кәдімгідей дамығанбыз, 553-ші уровеньбіз. Короче, қазір осы жақта біз мына жақтан деп өтейік. Короче, біз қазір резко бір бесінші уровеньге ма бару керек болып тұр ғой, бесінші этапқа деп секіреміз да, сразу үлгеру керек болып тұр бізге, достар. Мін, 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 бол, бол, бол! Ай, хорош, азамат, азамат! Мына жақтан не секіріп қаласыздар ба? Үлгермей қалдық, үлгермей қалдық че-то, достар. Тикфинити деген қосып алсақ, біз мына жақта. Сіздер осы арнаға сразу тіркеліп, несе болсаңыздаршы, көп уақыт алмайды ғой, 3-ақ секунд қой. А біз осылай не істейік? Ей, че-то сет дұрыстамай қалды ана жерде. Мына жақтан о, оп етсеңіздер, оп етсеңіздер болды. Смело бізге бұндай мына жақта 520-шы уровень керек дейді бізге. Короче, біздікі 553. Алдында ивентте біз нормально дамығанбыз ба? Мына жақта че-то біз неге үлгермей жатырмыз, достар? До конца ғой, до конца. Қазір смело үлгереміз онда. Ой, бір де екі в алынып кетті. Не, просто не жерде секіріп өтейін ба дегенмін, үстінен болмай қалды че-то. Секір, секір болып жатыр ғой мынау. Өту, өту, оп, оп, оңай. Бол, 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 бол! Хоп етсеп, секіріп тастаймыз да. Достар, біз қазір аяққа мінетін боламыз. Осылай шетімен жағалаймыз да, тың тың етсеңіздер. Сіздер осы жалғастыра, сіздер қаншаншы уровеньсіздер бә, достар? Неге мен Тикфинити деген затты баспай жатырмын өзі? Үлгермей жатырмын че-то ше. Үлгеру қиын болып жатыр ма? Уақыт қаншама уақыт алды мынауда ше, сорлыда. Хоп, секіреміз, секіреміз, шетпен жағалап өтеміз да, хоп, секіреміз да, үлгерейікші, достар. Келесіне оны Тикфинитимен өтеміз әлде. Башыра деп хоп етеміз да, секіреміз да деп секірейікші. Болмай кетті онда, достар, болмаса ше. Керегі жоқ ей онда. Ой, әне, үлгердік, достар, үлгердік, үлгердік, үлгердік! Опа, мына жақтан аласыздар да, шетіне келгенде секіресіздер, шетіне, шетіне. Ойбай, ойбай, қорқып кеттім құлай ма деп. Ойбай, пупунай болып жатыр ғой мынау. Оппай, бізге смело бұндайлар, достар. Біз қазір өзіміздің уровень жетпейтін жерге өтіп жатырмық, походу ше. Біз мына жақта қазір, мына жаққа бізге келді енді 650 керек дейтін жаққа, достар. Біз енді келесі ивентті, походу, осы жақтан өте аламыз деген ойдамын мен. Енді қазір бізге қос қойыпты. Бізде қазір 790 в болды. Мына жақта біздің мына жақта инвентарымызда мынандай заттар: мынау 288, 5 нубты жинадым да, қостым. Мына жақта мынандай үш секрет локидің несі бар және мынандай короналары бар. Мынандай бізде алдында просто не дұрыс істемей қалыппын да, мен 5 нубты қоса салыппын ғой резко. Кейін ба, кейін қосу еді ше негізі ше. Біз мына жақта қазір екі рет барсақ болып жетіпті ғой, достар, иә. Бізге смело қазір бару, бізге негізі дұрыстап асықпай ойнасақ, иә, достар. Кетесіздер. О, долбан, долбан, долбанай, долбан, долбан, долбанай болды мынау. Че-то біздің төбемізде асып кетті ғой. Бізде че-то кейбір кезде шет ұстамай қалды да, иә. Ба, үлгеретін едім мен ше, смело үлгеретін едім. Кетпей бара берейікші. Ана жақтан құлап қаласың кейбір кезде ше, дұрыс секірмесең. Бізге мына жақта дұрыс жасап отыр, қабылдай салайық біз, мақұл. Сіздер осылай ойнайтын десеңіздер, сіздерге друзья қабылдайтын боламын ғой. Секіреміз бә. Жаңа дұрыс міне алмай қалдым, иә. Қателік болды деп. Қуып кетесің да, короче. Мына жақта бізде 790 в. Ей, азамат, азамат. Бізде мына жақта вообще қиын болып жатыр ше. О, иттің өті деп қоясың да. Мына жаққа барайықшы онда. Секір. И, әдем, әдем, әдем. Болмаса біз дейікші. Аламыз да. Хорош. Давай, үлгереміз біз деген, үлгереміз. Үлгереміз. Қана баса береміз ғой, короче, ше. Шаршамаймыз ғой содан. Болмаса біз мына жақта сразу бір попытка бер. Өтем, точно өтем осыда, достар. Ош. Аламыз. Әне, әне. Менен үйреніңдер. Дейсіңдер ғой, короче. Хоп, хоп деп секіреміз. Мына жаққа мініп жатырмық біз қазір. Қараңыздар, ұзаққа мініп жатырмық қой. Опанай, опанай. Мына жақта аламыз да. Асып кетпесек болды енді. Уш, асып кетейін қалды, асып кетейін. Достар, бізде қазір енді екі ақ бой қалды. До конца, қазір до конца бармай қояйық біз уақытты. Не істеп, ана мирға барып та ақша жинау керек бізге, иә, достар. Хоп. Хоп, хоп етеміз да, мына жақта сразу бізге жаңа бір отыз беріп жатқан еді, қазір бізге екі отыздан беріп жатыр екен. Кішкене аздау ма, бірақ ше. Бұл жақта бізде үш икс дорожкамен тұрса, жеті отыздан беріп жатыр екен, достар. Бізге бұл асаты не істемес енді, біз келесінде біз мынаны жинайтын боламыз. Сіздер жақсы жинап жатсаңыздар енді. Достар, мен нет, бір 30 пачка ма резко алып тастайықшы енді. Бізде қазір кетті төртінші әлемге, міне, төртінші әлем осындай. Six Seven'ның әлеміне кеттік, короче. Мына жақта концерт болып жатыр ғой че-то, достар. Концертке билік деп. Ой, жақсы айтады екенсің, бауыр, әнді. Кеттік ал. Ой, ой. Қалайша, достар? Сіздер білесіздер ма? Деп айта берсең да. Мына жақта аласыздар, шетіне кішкене артқа барасыздар да. Бір рет секіресіздер. Осы мирда сіздер қаншаншы уровеньсіздер? Бә, достар, мен не істеп жатырмын өзі? Біздер қазір мына жақтан деп секіріп секіріп тез бару керек болып тұр ше. Үлгереміз мына жақтан смело. Жаңа мен дұрыс жасамадым, короче. Бә, достар, неге мен мына жақта қателік жасап жатырмын өзі? Попытка беріңіздерші. Аламыз. Бір, екі, үш. Смело. Мына жақта, үй, қателік ай. Болмаса біз дей салайықшы. Алайық та. Мына жақта екі күнмен бара салайықшы, болмаса ше. Қиналмай көтімізді. Көтімізді қиналтпай қояйықшы. Мына жақта Тиффинити қосып қоя салайық, ол да керек болады мына жақта ше. Аласыздар да, мына жақтан бізге дауыл келе жатады, оған қарамай зытамыз ғой, короче, ше. Мына жақта лава деген ұзақ қой, достар, ше. Хоп, етеміз, жайлап мінеміз да. Міне, біз уже келдік деп ойлаймын. Ош, опана. Мына жақта бір. Ой, да, ну, гүл айтпайсыздар ма? Тоқтай сал, Алихан, ұтамайсың деп. О, пұтың, секті. Секірші. Бұл, бұл, бұл. Тоқташы, мына жақта бәле бойы қазір. Мына жаққа енді біз келеміз да. Мына жақта етеміз да. Ей, ей. Аламыз да. Енді секіреміз да, өтеміз. Мына жақта пайда болды, біз қазір жүгіреміз. Бір керегі жоқ, достар, бізге қазірше ақша керек, ақша. 80 болмай тұр, 80 болып тұр мынау. Дух. Әдем, әдем. Мына жақта бір рет өткерейікші болмаса ше. Ой, достар, неге мына өзі қуа береді? Ой, адам шаршатады осылайша енді. Керегі жоқ, екімен бара салам. Бізде қазір адам жынын келтіріп жатыр мынау ше. Қиын бір карта екен да, е. 20 канал алып біз болмаса, достар, ше. Бір өткерейік те. О, достар, не істеп жатырмын енді мен енді? Ә, ойнай алмай жатырмын че-то ше. Қолым шығып қалыпты мына ойыннан, е. Секірші. Уф, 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 уф деп қоямыз. Біз қазір екі үш күн апарып қояйық, сосын ана жаққа баратын боламыз ғой, короче, ше, қазір. Ал, достар, біз мына жаққа келдік. 235 к болды, достар, бізде қазір енді. Мен, походу, білем деген ойдамын мына жақты ше. Түсеміз, қайда екен, білмей жатырмын, достар. Қалды, тұрып қалды. Достар, ебай, өттім. Кайф болды мына жақ. Не деген? Ё-моё. Сразу. Ей, бізге бермей қалды, достар. Бізге бермей қалды, мынаны қараңыздар. Ё-моё, неге? Бә, достар, онда ше. Мына жақта аяқта біз деген өзіміздің әлемімізге кете берейікші. Мына жақта біз қазір өзіміздің 2-3 күніміз аяқта. Кетейік, ал, біз әлем, өзіміздің әлемімізге. Ей, кетпей ма не? А, бәсе, төбесінде тұр екен ғой. Сосын біз кішкене видео аяқтайық. Мына ұзақ болып кетті ау, что-то ше. Бізде осылай күтіп тұрамыз енді. Бізде мына жақта қосылып тұр әлі. Мына жақта бізде қазір ровно почти 800 бар екен ғой. Мынаны қарасаңыздар, жетпей қалып тұр ғой. Кішкене қалды бұл жақта. Бұнда енді келесі ивентте жетіп тастаймыз ғой. Мына жақта біз қазір мынаны қойып көрейік, коронаны енді. Әлі де судан береді, походу, иә. Осылай кайф болды, достар, мынау енді. Зор, зор болып жатыр енді. Біз, достар, енді видеоны аяқтайық біз. Достар, онда сіздермен болған Алекс, давайте.